Ойбай, видеоны бастамаппын ғой, видеоны бастайын. Қосайын микрофон. Опа. Қалайсыңдар, достар? Сіздермен мен Крези, достар. Мен бүгін, достар, сендер білесіңдер ма, мені нуб түрмеге қамап тастады. Қазір оны көреміз. Кеттік. Короче, достар, сендерге басынан бастап айтып берейін. Короче, мен нубқа барғам, нуб айтты маған, мен саған сыйлық жасадым дейді. Содан кейін мен оған сеніп қалдым. Содан кейін мен оны бардым да. Барып көзің жұм деді, көзімді жұмдым. Содан кейін бүйтіп келді да, кір деді, кіргем, сыртынан жауып кетті, достар. Еще менің үйімнің кілтін алып алды. Ё-моё, достар, қалай десеңдер. Мә, достар, мен ақырын сөйлеймін, өйткені мен жан жағымда камера. Әне тұр, әне, әне тұр, достар, көрдіңдер ма? Төрт жағымда төрт камера тұр. Әне біреу тұр, әне біреу тұр, ана жақта екеуі тұр, әне біреу, әне біреу тұр, достар. Мен бұл жерден тек қана үстінен шыға аламын, ана жерден, и сосын мына жақта екі жерде екі не бар. Короче, мына сундукта мен киркамен бір жер ғана көрдім. Достар, ақырын сөйлеу керек маған, тыныш. Достар, мен тыныш өтіріктен кешке дейін күтіп отыра тұрайын. Мынаны нуб деген осы не, күндіз ол компьютермен мені қарап отырады, сол үшін біліп қоймау үшін, достар. Иә, құтылып кетуіміз керек, достар. Түнге дейін мен күте тұрайын, достар. Мен, короче, жаңа деген нуб маған келіп кетті да, содан кейін мен өтірік ұйықтап жатқан адам сияқты оған білдіртпедім да. Содан кейін, короче, түн болды, нуб ұйықтап жатыр, достар. Мен қазір осы жерден шығып кетуім керекпін. Жердің бәрін ақтарып көрейін, достар. Опа, мә саған. Міне, достар, қараңдар, ана жерге қолым жетпейді, просто ашып алайын десем. Мынаның астында бір нәрсе бар деген. Жоқ, дым жоқ ананың астында. Фуф, керек ненің астында дым жоқ па? Бұның да астында ештеңе жоқ, достар. Мына жерді түсіндім мен неге қалдырып кеткенін, өйткені үстіне шығып ананы бұзамыз мына киркамен. Кеттік, достар. Достар, біліп қоймасын, ақырын жүрейік. Кеттік. Ох, мына жерден мен неге шыға алмай жатырмын? Опа, опа, кеттік. Опа, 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 опа. Достар, мына жерді сындырайық. Давай, давай. О, мына люкті қазір жауып кетеміз, достар. Ё-моё, достар, мен, достар, мына жақта бір зомбилер жүр. Міне менің жылқым. Менің жылқымды қалдырып кетті ғой мына жерге. Жылқымды алып алайын да кетейін мен, достар. Кеттім. Қашу керек, достар, маған. Қай жаққа қашсам болады? А? Ух, достар, нубтан құтылдық. Нуб әйтпесе мені түрмеге қамап отырмақшы еді, достар, бір айға. Ойлаңдаршы, бір ай. Бір ай түрмеде отырған адам не болады? Еще тамақ бермеді ол маған, достар. Мен бір күн отырдым осы түрмеде. Достар, короче, мен қазір видеомды аяқтаймын, достар. Тыныш. Ойбай, мен қашуым керек, достар. Мына жақта зомбилар толып жүр. Осы жаққа қарай қашайын примерно. Мынандай жер бар екен, достар. О, ана жақта бір ауыл бар екен. Соған қарай қашып кетейін, достар. Қазір үйге барам, сосын кейін видеоны аяқтаймын, достар. Кеттік. Ойбай, ей, ей, ақырын, түш, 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 тыныш, тыныш. Достар, ол менің атым жүйрік енді. Асау ат қой, не деген. Мына үйге кірейін ба? Ха? Бірақ зомбилар кіріп кетеді, достар, бұл жерден. Андай зомби кіре алмайтын үйге кіріп кетейін, достар. Бірақ, достар, мына жерде барлығы бірдей. Сол үшін, достар, мына жылқымды бар ғой, мына жерді сындырайын да қазір. Тыныш. Достар, мына ауылда қазір зомбилар қаптап жүр, сол үшін мен ақырын сөйлеп жатырмын, достар. Сол үшін мен, достар, нубтан қашып құтылдық. Кеттік, кір. Блин, достар, кір, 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 кір. Онда, достар, жылқы мен далада тұра берсін, иә. Видеоны аяқтаймын. Ойбай, кетті. Короче, достар, біз бүгін түрмеден, нубтан қашып құтылдық. Сол, достар, мен видеомды аяқтаймын. Давайте, достар.